Саламатсыз ба, курматтуу студенттер. Бул таңда өнеркәсиптик логистика келеси дәрисимизди баштайбыз. Келесимиздин дәрисимиздин аты Казакстан Республикасындагы логистика кызматы. Логистиканын өзектилиги жана аны зерттөөгө деген кызыгуучулуктун артуу логистикалык адисти колдонууга ашатын материал өткөрүүчү жүйөлөрүн тиймдүү кызмет этүүн жоғарылататын потенциалды мүмкіндіктермен түсіндіріледі. Логистика шикізат пен жартылай фабрикаттарды сатып алу мен дайын өнімді тұтынушыға жеткізуге дейін уақыт аралығында қысқарту мүмкіндік береді. Материалдық қорлардың құрт қысқаруына әсер етеді. Және қолдану арқылы ақпарат алу үрдесін жеңілдетіп, қызмет көрсетіп деңгейін жоғарылатады. Логистика тұтынушыларға шикізатпен жабдықшыларын тауарлар мен қызмет көрсетуге алға бастырудың тиімді процесін ұйымдастыру, өнімдер, тауарлар, қызмет көрсетулер саласында жұмыс істеу, тауар қорларын басқару, тауар қозғалысының инфрақұрылымын жасау мәнін білдіретін мамандық. Қазіргі кезде Қазақстан экономикасының сәтті жағдайы тұтыну нарығының өсуі, компаниялар жоғарғы қарқынды даму үстінде, бірақ толық бағалық логистикалық қызмет нарығының болмауы жергілікті компаниялардың өсуіне, халықаралық корпорациялардың келуіне іріккі фактор болып табылады. Клиенттердің тұтынушылық қажеттіліктерін қанағаттандыра алатын компаниялар нарықта болмауы қажет. Қазақстанда логистикалық концепцияның даму үстіндегі жолдың негізгі кедергілері. Біріншіден, көп уақытқа дейін отандық экономикада батыста логистика негізгі орын алатын айналым, тауарды жабдықтау және өткізу сфераның рөлін жете бағаламады. Біздің елде тарихи айналым сферасын өндіріс сферадан артықта дамыды. Әсіресе тауар мен қызметтер өткізуді ұйымдастыру, айналым сферасын тауарын өндіруші тұтынушыға ақырын өткізілген. Сұраныс қанағаттандырбаған, тұтынушыға төмен қызмет сапасымен төмен сақтықпен ерекшеленеді. Айналым сферасы қалдық принцип бойынша қаржыландырылған. Басқарушы мамандар экономика айналымы сферасының рөлін түсінбеуі жоғары деңгейде болды. Екіншіден, Қазақстанның қазіргі кезде экономикалық инфрақұрылымын дамуы дүниежүзілік орта деңгейінде арта қалуда. Тауар айналым сферасында бұл жердегі жағымсыз жақтар келесідей. Тауар өткізуші құрылымның рационалды емес дамуы. Қазіргі заманғы электрондық коммуникациясының, электрондық желілердің, байланыс және телекоммуникация жүйелерінің әлсіз даму деңгейі. Төмен транспорттық жолды және автомобильді жолдарында. Өткен жылы Қазақстанда дүниежүзілік банк рейтингтен LAP логистика тиімділігін индексінде 11-ші позиция жақсарып 77-ші орынға табан тіреген болатын. Соңғы 6 жыл ішінде бұл салаға 23 миллиард ақш долларын астам қаржы құйылған. Алдағы 4 жылда тағы да 12 миллиард ақш көлемінде инвестиция болу жоспарында бар екенін айтады Қазақстан темір жолы мамандары. ТМД елдер арасында Қазақстан 25 жыл ішінде 25 шақырым жаңа темір жол желісін салған жалғыз мемлекет. Жаңа темір жол халықаралық көлік дәлізін шығыс, батыс, солтүстік, оңтүстік және Транскаспий бағдарында Трансека оңтайландыруға зор мұрат берді. Мәселен, 2014 жылы салынған бір ғана Жезқазған-Бейнеу темір жол желісі Қытайдан Каспийге, әрмен қарай Түркияға, оңтүстік Еуропа мен Парсы шығанағы елдерінде бағытталған жүк пойыздардың жол үстінде қашықтығының 1000 шақырымға қысқартты. Осымен осы дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңыз үшін көптен рахмет.